Саламатсыздарма. Дәріс нөмір 9. Дәрісіміздің тақырыбы мобильді қосымшалар құруда қолданылатын программалау орталары және тілдері. Жоспар бойынша келесі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Бірінші. Мобильді қосымшалар құруда қолданылатын программалау орталары, мобильді қосымшалар құруда қолданылатын программалау тілдері, және осы мобильді қосымшалар құруда қолданылатын орталар мен программалау тілдерін таңдау қалай жүзеге асырылады. Әдебиеттер тізімі берілген. Android қосымшаларын құруды бастамас бұрын, осы мақсаттарға жету үшін қажетті, сәйкес келетін құралдарды таңдап алу керек. Қажетті құралдарды дұрыс таңдап алған жөн, себебі оларсыз Android мобильді қосымшаларын әзірлеу мүмкін емес болады. Екінші жағынан даму процесін бір шама жеңілдететін көп деген көмекші жүйелер де бар. Android үшін мобильді қосымшаларды дайындаудың міндетті құралдарына, бұған дейін біз қарастырылып өткен Android SDK құралын жатқызуға болады. Бұл Android SDK мобильді қосымшаны құруға, жинақтауға және орындауға қажетті мүмкіндіктерге ие бағдарламалау құралдарының жиынтығы болып табылады. Android операциялық жүйесіне арналған мобильді қосымшаларды дайындау үшін SDK құралдарын сенімді қолдану жеткілікті болады. Android SDK құрамына кіретін ең маңызды құралдарды қысқаша қарастырып өтейік. Осы Android SDK құрамына кіретін маңызды құралдардың бірі бұл SDK Manager деп аталады. SDK Manager Android SDK компоненттерін жүктеуге мүмкіндік беретін құрал болып табылады. Android SDK пакеттерін және олардың күйін көрсетеді. Яғни мына төмендегі күйлердің бірі орнатылады. Бірінші орнатылған күй, келесі орнатылмаған күй және жаңартулар қол жетімді күйі. Мен жерде осы Android SDK менеджерінің терезесі көрініп тұр. Көріп тұрғандай орнатылмаған күйлерін, яғни статустан көруге болады. Келесі түрі құралы бұл Debug Monitor деп аталады. Android қосымшаларын талдауға және күйін келтіруге арналған бірнеше құралдарға графикалық интерфейсті ұсынатын тәуелсіз құрал болып табылады. DDMC, Dalvik Debug Monitor Server, портты қалпына келтіру, құрылғын экранын түсіру, құрылғы және динамикалық жады туралы ақпарат беру, нақты уақыттағы Android әрекеттер туралы ақпарат беру және тағы да басқа мүмкіндіктерді ұсынады. Келесі, бұл Android қосымшаларының пайдаланушы интерфейсін түзетуге және оңтайландыруға мүмкіндік беретін Hierarchy Viewer деп аталатын мүмкіндігі бар. Келесі, бұл мобильді қосымшаларда қолданылатын OpenGLES кодын талдауға арналған құралы, бұл Tracer for OpenGLES деп аталатын құрал. Ол графикалық командалардың қалай орындалатынын түсіну үшін OpenGLES командаларын ұстап қалуға, яғни оларды жеке кадрлар бойынша көрсетуге мүмкіндік беретін құрал болып табылады. Мына жерде осы Android Debug Monitor-ның терезесі беріліп тұр, көріп отырғандай. Оларды қалай баптауға болады, олар қандай бөліктерден тұрады, құрылғы және осы құрылғыға сәйкес баптаулар жүзеге асыру деген сияқты бөліктерден тұрады.
Яғни келесі бір құралы ол Android эмулятор деп аталады. Бұл нақты құрылғыларсыз мобильді қосымшаларды дайындауға және тестілеуге мүмкіндік беретін виртуалды мобильді құрылғы болып табылады. Ол құраушының компьютерде жасалған және жұмыс сол жасалған компьютерде болсын, басқа құрылғыларда болсын, сонда жұмыс жасай алады. Келесі түрі AVD менеджер деп аталады. Ол Android эмулятор ұсынан виртуалды Android құрылғыларын, немесе AVDS деп қысқартып атайды, соларды құруға және басқаруға арналған графикалық интерфейсті ұсынады. Келесі Android Debug Bridge, яғни ADB деп қысқартып атайды. Эмулятордың немесе компьютерге қосылған нақты Android құрылғысының күйін басқаруға мүмкіндік беретін икемді құрал болып табылады. Сондай-ақ нақты құрылғыға Android қолданбасын, яғни APK кеңмелі файл түрінде орнату үшін пайдалануға болады. Қазіргі жағдайда мобильді бағдарламалық жасақтаманы дайындау көп жағдайда IDE интегралданған даму ортасын қолдану арқылы жүзеге асырылады. IDE артықшылықтарына келесі мүмкіндіктерді жатқызуға болады. Қосымшаларды дайындау, тексеру, іске қосу процесі автоматтандырылған. Сондықтан қарапайым мобильді қосымшаны құру қиын болмайды. Бірақ күрделі кәсіби түрде қосымшаларды құру үшін ортаның мүмкіндіктерін нақты жан-жақты біліп зерттеуге біршама уақыт пен күш жұмсау керек. Google ұсынатын мобильді қосымшаларды құрудың екі ортасы бар. Мұның бірі Android IDE, яғни ADT деп қысқартып айтады, немесе екінші бір түрі бұл Android Studio. Android IDE Eclipse-ге негізделген Android үшін құру ортасы болып табылады. Ол мобильді қосымшаларды дайындауға, жинақтауға, күйін келтіруге арналған интеграцияланған құралдарды ұсынады. Ал келесі екінші түрі бұл Android Studio. IntelliJ IDE-ға негізделген Android үшін құру ортасы болып табылады. Android IDE сияқты, онда мобильді қосымшаларды дайындауға, жинақтауға, күйін келтіруге арналған интеграцияланған құралдары бар. Бұл екеуінің де мүмкіндіктері ұқсас, бірдей, бірақ әртүрлі орталарға, әртүрлі технологияларға негізделіп жасалынған. Android Studio ортасында келесі әрекеттерді жүзеге асыруға болады. Бұл Gradle-ге негізделген қосымшаларды құра алады. Android-ге арналған рефракторинг немесе ақауларды жылдам түзетуге болады. Өнімділікті арттыру мәселелерін шешу, басқа нұсқалармен үйлесімділік табуға, іздеуге арналған лайн құралдарының болуы, прогроут мүмкіндіктерін, кодтан бас тарту, оңтайландыру және қысқарту, делеті тағы басқа қолданбаларға қол қою жүзеге асырады. Жалпы Android конструкциялар менен компоненттерін жасау үшін шебер шаблондарды қолдануға болады. Көптеген экрандар мен рұқсаттарда жұмыс жасауға болатын мына WYCIWYG деп аталатын редактор қосымшаның нақты уақытта біршама бір құрылғыларда бірден іске қосылатындығын көрсететін алдын ала қарау терезесінің бар болуы және соны қолдана алу мүмкіндігі, Google бұлттық платформаны қолдана алу мүмкіндігі осыларды жатқызуға болады. Мынау осы ортаның интерфейсі, мұнда да бір-бірлеріне қай орта болса да бір-бірлеріне өте ұқсас келеді.
оның интерфейсінде мысалға олардың негізі төгілмелі тізімнен, кодынан, сыртқы интерфейсін көрсетіп тұратын бөліктерден тұрады. Келесі Intel XDK деп аталатын құрал. Бұл кросс-платформалы мобильді қосымшаларды оңай дайындауға мүмкіндік береді. Бағдарламалық жасақтаманы құруға, өңдеуге және жинақтауға арналған құралдар бар. Сондай-ақ, ол Android, Apple iOS, Microsoft Windows, Tizen және HTML5 JavaScript тілдерін қолдайтын эмулятор құрылғысы болып табылады. Intel Beacon Mountain деп аталатын құрылғы бұл Android операциялық жүйесімен жұмыс істейтін құрылғыларға қосымшалар жасауға мүмкіндік беретін қосымша құру ортасы. Ол Android қосымшаларын жобалау, әзірлеу, күйін келтіру, оңтайландыру сияқты әртүрлі қажетті құралдарды ұсынады. Мынау сол ортаның қай түрде Intel ұсынған сол ортасы қай түрде болады, ол қандай мүмкіндіктерді жүзеге асырады, қалай жасаймыз, сол туралы қысқаша ақпарат берілген. Келесі Marmalade SDK құрал деп аталады. Бұл негізі WeMated ұсынған кросс-платформалы SDK құралы болып табылады. Ол мобильді құрылғыларға арналған қосымшаларды дайындау, оларды тестілеу және орналастыру үшін қажетті кітапханалар, үлгілер, құралдар, құжаттар жиынтығын қамтиды. Ол негізінен түрлі ойындарды дайындау үшін қолданылады. Көптеген танымал ойындар, мысалы, Rob, Plants, Zombies деген сияқты әртүрлі осы балалар арасында көп дамыған, көп қолданысқа ие болған ойындар осы Marmalade SDK бағдарламалық құралдарды құралдың көмегіменен дайындалған болатын. Мобильді қосымшаларды дайындауға мүмкіндік беретін тағы бір құрал бар. Ол бұған дейін баршамызға таныс бір 1S компаниясы ұсынған 1S8.3 нұсқасы болып табылады. Ол заманға сай мобильді қосымшаларды дайындауға мүмкіндік береді. 1S кәсіпорын 8 бағдарламалық өнімі, шағын қалта компьютерлер, коммутаторлар, терминалдар, тағы басқа деректермен жұмыс істеуге мүмкіндікті қамтамасыз етеді. Бұл бағдарламалық өнімнің қолдану аясы өте тар, бірақ кейбір жағдайларда бұл ең сәтті шешім болып қалуы мүмкін. Осы ортаның интерфейсін көріп отырсыздар. Бұл да басқа орталарға, басқа интерфейстерге өте ұқсас болып келеді. Мүмкіндіктері де ұқсас. Тағы бір мобильді қосымшаларды құруда қолданылатын терминдер бар. Бұл эмульсия, эмулятор деген терминдерді көреміз, қолданамыз. Эмульсия дегеніміз, яғни ағылшын тілінен emulation дегенді аударған кезде бір есептеу жүйесінің, яғни қонақ түрінде, гость түрінде берілген функцияларын екіншісіне көшіруге, яғни оны эмуляциялауға деп айтуға болады терминмен мүмкіндік беретін бағдарламалық және аппараттық құралдар кешені болып табылады. Ол үйлесімі эмуляцияланған мінез-құлық түпнұсқа жүйесінің мінез-құлқына барынша жақын болатындай етіп есептеу жүйесі. Және оның негізгі мақсаты компьютерлік модельдеудің әртүрлі формаларына қарағанда мінез-құлықты мүмкіндігінше дәл көбейту болып табылады.
Келесі эмулятор деген түсінік па? Эмулятор компьютерді іске қосылатын. Компьютерде іске қосылатын. Виртуалды мобильді құрылғы болып табылады. Ол эмулятор оның көмегімен нақты құрылғыларды пайдаланбай қосымшаларды дайындауға және тексеруге болады. Эмуляторларды қолданудың артықшылықтары бар. Олардың қолданудың қарапайымдылығы және нөлдік құнын қамтиды. Әртүрлі смартфондарда қосымшалардың жұмысын тексеру үшін дайындаушыларға әртүрлі сипаттамалары бар. Көптеген құрылғыларды сатып алудың қажеті жоқ. Қажетті сипаттамалары бар бірнеше эмуляторларды жасау және оларға қосымшаны іске қосу жеткілікті болады. Дегенмен эмуляторлардың бірқатар кемшіліктері де бар. Көптеген жүйені ресурстарды қажет етеді. Компьютерлік және смартфон процессорларының архитектурасындағы айырмашылықтарға байланысты баяу жүзеге асырылады. Қазіргі заманда дербес компьютерлер x86-x64 архитектураларына негізделген, ал Android смартфондарының көптеген процессорлары ARM бір архитектураны екіншісіне эмуляциялы процессі өте күрделі және өте баяу жүреді. Кейбір жағдайда стандартты эмулятор жеткіліксіз болады. Бұл қарапайым компьютерлерде жоқ смартфондардың мүмкіндіктері туралы. Яғни GPS, сенсорлық және акселерометр сияқты солардың мүмкіндіктер туралы болып отыр. Мұндай жағдайда толық жөндеу тек нақты құрылғыны қолдану арқылы жүзеге асырылуы мүмкін. Бүгінгі дәрісіміз осы. Келесі бекіту сұрақтары беріліп отыр. Соларға жауап жазыңыздар. Мобильді қосымшаларды құруда қолданылатын программалы орталары, мобильді қосымшаларды құруда қолданылатын программалы тілдері, мобильді қосымшаларды құру тәсілдері, эмуляторлардың қызметі, мобильді қосымшалар құруда қолданылатын программалы тілдерін таңдау қалай жүргізіледі. Назарларыңызға рахмет. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.